Сәлем, достар! Сәлем, балақайлар! Достар, біз бүгін тағы да бір қызықты ойын дайындап қойдық. Дұрыс айтасың, Ерсұлтан. Бүгін біздің достарымызға арнап тағы да бір қызықты ойын дайындап қойдық. Ендеше, экранның алдынан алшақтамаңдар. Ал бүгінгі біздің оқиғамыз орманға келген қарақшылар жайлы болмақ. Қарақшылар келе жатыр. Оларды қарашы, міне, бір автокөлікке өздері отырып алыпты бәрі. Келе жатырмыз. Келдік. Менің байқауымша, осы жерде сияқты біздің қазба байлықтарымыз ендеше тез-тез тауып алайық. Да-да-да-да. Бұлар тағы да орманға ұрлыққа келіпті ғой. Ендеше бұлар орманға көмектесуге келетір ма десем, қара қолдарында күректері бар. Мен қазір байқап келейін. Бұл жерде карта болу керек. Қайда біздің қазба байлықтарымыз? Қазба байлықтың қай жерге тығылғанын білмейді. Оған дейін келген қарақшылардың барлығын біз ұстап алған болатынбыз, иә, Ерсұлтан? Енді қайтадан қашып кетті, иә? Олар қашып кеткен жоқ, бұл басқа қарақшылар. Олар көп қой, сондықтан біз барлығын ұстауымыз керек. Бірақ олардың бәрін ойын соңында көрсетеміз. Сөйтіп, бірінші қарақшы келе жатыр. Қазір мен қарап жіберейін, мына жерде не бар екен. Менің байқауымша, дейді, картада бірінші аралардың қорып тұрған жер белгіленген екен. Одан кейін жаздың ыстық күндері суға түсіп жатқан адамның суреті тұр ғой. Яғни орманда тұрғын бар деген сөз, және де өзендер салынған екен. Сондай-ақ картада орманның жан-жануарлары белгіленген екен. Енді қарақшылар осы картаның негізінде олар қазір гауһар тастарды іздеуге кіріседі. Сонымен олар қолдарына күректі алып алады. Қайда ағаштарымыз? Ағаштар қайда? Мұны ағаштың түбін қазып көрсін, ішінен қазба байлық шыға ма екен. Шық, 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 мен қазып жатырмын, шаршап кеттім. Басқа кім көмектеседі? Қазір мен көмектесіп жіберейін, бұл жерді қазып көрейін. Шық, шық, шық деп күрекпен топырақты қазып жатыр, бірақ шықпады. Қара, қарамдар, қазір қалай мен қазады. Ой, сен жылдам қазады екенсің, шаңғы бұл жердің, болды, тұра тұр. Қазы көріп қойады, әйтпесе шаңымыздан бізге шаңдатпай қазу керек. Мына ағашты қараңдар, ішінде бір жаман жәндік бар сияқты. Сен аш ағаштың ішінде, мына жапырақтың ішінде не бар екен? Мен қаштым, ішінде қорқынышты өрмекші бар екен. Өздері бүкіл мына жердегі қазба байлықтар, гауһар тастар тауып алады. Олардың бәрі мына жерге тығылған. Қайда біздің көмекші тракторымыз? Соған тиеп алайық. Мына жерге келеді. Сосын мына жерден күрекке салып аламыз, тастарды күрекке. Мен де бір күрегіме қойып алайын. Сосын кейін оларды біз не істейміз? Әрине, біздің машина автокөлігімізге, тракторымызға тиеміз, иә? Міне, наңғара, Ерсұлтан, мен күрекке салып алдым біреуін. Әкеле жатырмын. Салдым. Тағы да біреуін. Әкеле жатырмын. Міне, салдым. Енді біреу күрекпен аламыз. Салынды. Және тағы да біреуі. Мәселен, мен шпаратырмын ғой. Жоқ, адамдар шпайды ғой. Міне біреу, міне салдым. Және де соңғы тас қалды, соңғы тасты да салып алайын. Міне салдық. Сол кезде, мына жерде ормандағы шомылып жатқан адам. Ай, бұл не шу? Тағы да менің орманыма қарақшылар. Қарақшылар шабуыл жасады. Орманның бар байлығын ұрлайын деп жатыр. Мен жылдам тезірек барып дабылды басайын. Сол кезде мына жерге жүгіріп келеді де, қарашы, Ерсұлтан. Тетіктер бар екен, басап. Мына жерде дүрбісі қайда? Дүрбісі түсіп кетті ғой. Дүрбісін алып бейтеп көз салып қараса, дүрбісі мен, иә? Мына жерде қарақшылар орман жасап жатыр екен. Сөйтіп дабылды басқан кезде жүгіріп барып мына жерге тетікті басады. Сақша, сақша, сақша. Не болды? Мына жақта орманға тағы да қарақшылар шабуыл жасап жатыр. Мен қазір келемін. Прием. Бұл өзі жете алмайды ғой. Сондықтан кімге көмек сұрайды? Ормандағы жан жануарлардан көмек сұрайды, иә? Әзірге қарақшыларды бөгей тұрсын. Ендеше ормандағы қарақшылар осы жануарларға хабарла. Жануарлар, бізге көмектесіңдерші. Орманға ұрлықшылар келіп, бәрі алтындарын, сендердің алтындарыңды
үйімді ұрлайын деп жатыр. Тез келдер, келдер, келдер. Жақсы, сол кезде бізде бірінші болтын ажақтан ас деп жыландар шығады. Андағының ішінде өрмекші бар. Ажақтан тағы да бір өрмекші шығады. Біз қазір қарақшыларды ұстаймыз, бөгейміз дейді. Ааа, дейді оларға бір кесек тасты бит лақтырып жібереді. Жыландар не дейді? Қанекей, тастаңдар орманның байлықтарын, ол орманды кәс, дейді. Бұлар қағашат түк-түк-түк-түк-түк. Бірінші кезекте таудан асып өтпекші болады, сарқырамаға келеді. Сарқырамаға келсе, ішінде не бар? Ішінде деп қолтырауын бар. Қане, тастаңдар орманның байлықтарын, әйтпесе мен сендерді түстеп алам. Бұлар да бұл кесекті алаңда біреуін лақтырып жүреді қолтырауынға. Бұл да қорқады ғой тас лақтырған кезде. Иә. Сөйтіп қашып келе жатқан кезде, мына жақтан тікұшақпен бірінші бір полиция келеді. Қанекей, қарақшылар, қолдарыңды көтеріңдер тезірек. Орманның барлық байлықтарын ұрлауға болмайды. Сол кезде ит те жетеді ғой. Мына жерде бұлардың өздерінше қайықтар бар екен. Біреуі қайық отырып алды. Мен қаштым. Мен ұстатпаймын ешкімге. Мен қашып кеттім. Оған не барады? Жоқ, ол суға түсе алмайды ғой. Ол кезде мына жақтан тікұшақпен келеді де, деп үстіне торты тастай салады. Ұстап қалдым. Бұл да ұсталып қалады. Сөйтіп біз бұлардың барлығын ұстап алған қолдарына не саламыз? Кісен саламыз е, әдеттегідей. Мінекей, сен мына бір кісенді алып, күректерін тастаймыз, бәрін тартып аламыз. Қолдарына кісендерді бүйтіп тағамыз міне. Мінекей, мен екі қарақшыны ұстап алдым, қолдарына кісен салдым. Олар не істейміз, осы тракторына отырғызып алайық барлығын. Ал орманның барлық байлықтарын орнына қайтарып қояйық. Мысалға, мынау алтын. Мына біздің ағашымыздың астында тұруы керек аралардың күзетінде. Бұл үлкені табиғи орманның қазба байлықтары. Жауып қоямыз. Және де гауһар тастар қайда? Міне, гауһар тастарды да біз аламыз да мына жерге қойып қоямыз өз орнына. Кеттік. Мінекей, осымен біздің бұзақыларымыз тағы да ұсталды. Олардың барлығын әкеттік. Полицияға да көп рахмет. Осымен міне орман сақшылары арнайы орманның барлық байлықтарына шабуыл жасаған қарақшылар ұстап алды. Ал мынау полицияның бастығы айтады. Достар, егер сендерді осындай бір оқиғаның куәсі болсаңдар, бізге жылдам хабарлаңдар. Біз қарақшыларды ұстап аламыз. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Біз барлықтарыңа сау болыңдар дейміз. Сау болыңдар!